Саламатсыңар құрметтелі көрермендер, эфирде менің Маңғыстауым бағдарламасы. Біз сапарымызды бастаймыз. Бүгінгі саяхатымызда Ақтау қаласынан шығып Жаңаөзенге жеттік. Дәл қазір Жаңаөзеннен 64 шақырым жердегі Шопан атаның күйеу тамы аталатын жерге, межелеген жерге жеттік. Бізбен бірге болыңыздар. Күйеу тамға келген кез келген зираттаушының назарын аударатын бұл кесенедегі петроглифтер. Арқарлар, жебелер, саусақтыңызы, қолдыңызы деген сияқты әртүрлі арабша жазулармен сірә таңғалдыратыны сөзсіз. Келесі сұхбатымызда тарихи мәдени қорығының мамандарынан толығырақ анықтама алсақ. Күйеу тамның саған атамы, бұл Синек кентінен 20 шақырым қашықтықта жатыр. Яғни әуелі Шопан атаға зияраттан бұрын міндетті түрде зияратшылар күйеу тамға соғады. Енді бір қызығы, Шопан ата бұл орта ғасырлық кешен болып саналғанымен күйеу там бертіректе салынған негізінде зерттеу бойынша. Бұл 16-17 ғасырларға жатады, оның сыртындағы тастарды зерттеу барысында. Мұның ішінде соған қарағанда саған атам бертіректе салынған болуды әбден мүмкін. Жалпы күйеу тамдағы петроглифтер осы жобалап біздің айрақты петроглифтермен өте ұқсас келеді. Жалпы біздің Маңғыстау өңіріндегі петроглифтер туралы Алан Георгиевич Медоев, әйгілі геолог кісі, осы петроглифтер туралы ақпарат береді. Сол ақпаратта жалпы Маңғыстаудағы петроглифтер 15 мың, кем дегенде 15 мың ғасырға, мың жылдыққа татитын тарихы бар деп келеді. Ол жерде негізгі қалдырған адамдардың қауымдастығы, тайпалардың қауымдастығы Алан Георгиевич Медоев, оғыз, қыпшақ тайпаларынан қалған деп келеді. Ол жерде жебенің ұшынан салынған суреттен бастап, жалпы 2000-ға жуық суреттер кездеседі деп айтады. Петроглифтер және иероглифтер болып бөлінеді. Петроглифтер бұл ескерткіштерге салынған таңба болса, иероглифтер ол жазу болып есептеледі. Күйеу там, Шопан атаның күйеу тамы деп аталатын тарихи мәдени ескерткіш. Шопан ата жерасты мешітінен 3 шақырымдай жер екен. Дәл қазір осы жерде бізге Құран оқып, осы жерге келушілерге, зираттаушыларға бата оқып отырған кісі бар екен. Атыңыз кім болады, аға? Алдаберген. Алдаберген. Зираттаушылар көп пе? Көп. Көп келеді ма? Қай жақтардан келеді? Жер-жерден келеді, Москвадан келеді, жан жақтан келеді, Россияның бәр жерінен келіп тұр. Маңғыстаудың төңірегінде де сірә із таусылмайды. Осы сапарымызда осы Сенек ауылының жергілікті азаматтары Базылбеков ағалыны, Базылбековтер жүр екен, бізге осы сапарымызда жолбасшы болып жүреді осы кісілер. Жалпы сипаттап жібересіздер ма, мына тау қалай аталады? Біз келген тау көбі білмейді шыны керек, таудың қалай аталатынын. Барлығы Шопан ата тауы деп аталады ма? Расында да солай ма? Енді бұл таудың тарихын білмейміз. Біз естігенде Шопан атаның тауы деп аталады. Енді мынау Шопан ата, мынау күйеу там. Осы енді жол көрсетіп сапарлас болып келіп жатырмыз. Сапарымыз оң болсын. Әумин. Әрі қарай сапарымыз жалғаса берсін. Мына Шопан атаға жақын жерде қандай тарихи мәдени ескерткіштер бар? Болмаса жаңағы табиғи ескерткіштер бар осы маңда? Енді Сенек ауылынан шыққаннан кейін жаңа Сүйіндік атадан бастап бері қарай келе жатырмыз ғой. Сүйіндік атада негізі тұрпат қойды. Иә, тұрпатына келген осы Жаманадай ауылы, Қосай. Осы дөңді ұлы күндік, кіші күндік деп атайды. Мына жерде Ескі Қарап деген жер бар, ар жағында Алтын Ал дейтін қауым бар, әуелі Шолы, Әбдіжақ дейтін қауымдар бар. Енді Шопан атадан иә, Сұмса дейтін жеріміз бар. Күншығысқа қарай жүрсек, алдымызда Жаңаөле дейтін жері бар. Ары қарай Сақардың тауы, Шақпақтау енді. Ал осы мына Шопан атаның тұна тұмсығының үстінде төбінде тұрған мос ағаш тұр. Ана бұрышта бір сағым болып. Сонау көрініп тұрған биікте ескерткіш бар. Енді ол бергеректе ашылды осы жаңағы Маңғыстау энциклопедиясының басшылығымен осы тарихи орын. Енді ол үлкен құдық деген жер. Үлкен құдық деген жер. Осы жерде мына белгісі де бар осы. Солай қарай бағыттайтын. Енді
ең алғаш рет 2005 жылы археологиялық зерттеу жұмыстары жүргізілген. Оның ерекшелігі үлкен құдықта екі жерлеу орны табылған, екі қабір, яғни оның біріншісінің беті ашық, пішіні жұмыртқа тәріздес қабірдің ішіне адамның сүйегі, қаңқасы бүктеліп, жатырдағы сәби сияқты орналастырылған. Енді болжам бойынша, ғалымдардың алғашқы болжамы бойынша, бұнда жерленген ер адам, ал екінші қабірде жерлеудің процесі әлде қайда күрделі өткендігін байқауға болады. Өйткені осы екінші жерлеу орнында, бұл да жұмыртқа пішінді үлкен қабір, ішіне әйел адам тереңдікке қарай жерленген, оның да қол-аяғы бүгілі, бұндағы мүрденің бір қызығы аяқтары байланған күйде жерленген екен. 12 тас жәшік плитамен қоршалып жатқызылған әйел адамның бетін қабірді сексеуіл бұтақтарымен толтырып, ол уақыттың өтуімен ішіне құлаған. Және де әйел адамның қасынан өзінің бұйымдары қоса жерленген болатын. Маңғыстау археологиялық экспедициясының нәтижесінде анықталған болатын. Қазіргі таңда үлкен құдық діни ғұрыптық қабірлі кешені географиялық жалпы Қазақстан аумағындағы маңызы бар нысандар қатарына картасына енгізілген нысан болып табылады. Жалпы осы Әбіш Кекілбайұлы атындағы Маңғыстау облыстық тарихи-өлкетану музейінде осы қола дәуіріне тиесілі біздің үлкен құдықтан табылған әйел адам және ер адамның бас сүйектеріне реконструкция жасалған. Бұл жалпы қамтитын уақыты біздің дәуірімізге дейінгі 2000-ші жылдар аралығын қамтиды. Бұл үлкен құдық діни ғұрыптық қабірлеу кешеннен табылған екі адамға ресей антропологы Веселовский реконструкция жасаған болатын. Және де бұл реконструкциялар біздің қазіргі музейімізде витринамыздың төменгі жағынан көре аласыздар. Бұрын ертеректе ежелгі мынау өркениеттерде Иран, Қытай, Мысыр ежелгі кездесетін мифологиямен байланыстырады ғалымдар. Яғни ол бойынша адамның жаралуы, жердің жаралуы, жұмыртқадан үлкен мынау әлемдік хаос кезінде жердің барлығын су басып жатқан, мұхит басып жатқан және соған құлаған үлкен жұмыртқа, осы жұмыртқадан әлем, яғни аспан мен жер, оның ортасынан адамның өмірге келуі деген процесті, осы адам қайтыс болғаннан кейін жерлеу кезінде сол процесті бір қайталаған тәрізді үлкен ритуал жасаған деуге болады. Яғни образдық түрде мынау әлгі жаңағы тас қоршаудың 12 метрлік тас қоршаудың айналасындағы ордың сырты үлкен әлемдік мұхит болған деп елестетуге болады. Ал сол ішіндегі мынау аралығыда үлкен от, өрт жанып жатыр. Ал соның ішінде мына жұмыртқаның ішінде адам жатыр деген үлкен мифологиялық сенім бойынша жерленген деген мәлімет бар. Жалпы келушілер, қызығушылар көп па сол үлкен құдыққа? Енді жергілікті адам келмейді ғой. Иә, іздеп келетіндер бар. Іздеп келетіндер бар. Жалпы туризмді дамытуға болады. Сапа туризмді дамытуға, қызықтыруға бізде қызықтыратын нәрсе көп дейсіздер ғой. Әрине. Сапарымызды ары қарай жалғастырайық, құрметті телекөрермендер. Біздің түсіруші топты менің Маңғыстау бағдарламасының дәл осы жерде Қызылсай табиғи паркінің мамандары күтіп тұр. Жалпы мекеме туралы азғантай бір ақпарат берсеңіз. Біздер деген Қызылсай мемлекеттік өңірлік табиғи парк коммуналдық мемлекеттік мекемесінің аңтанушысы Боранбай Мұхаммед Рахим болам. Жалпы біздің мекеме Қызылсай паркі 2012 жылы Маңғыстау облысы әкімдігінің 132-ші қаулысы негізінде құрылған мекеме. Жақында құрылды, да? Жақында, 2012-де құрылды. Енді осыған қарасты біздерге 4 қаумалымыз бар, соның бірі жабай шыққан қаумалына барамыз. Қазіргі сапарымыз жабай шыққан. Қазіргі сапарымыз жабай шыққан, ол 316 мың гектар жерді алып жатқан үлкен ауқымды аумақ. Бұл жерде енді қазіргі таңда туристер қызығып жүрген Бозжыра тауымыз бар. Іс сапарымызды қазір сол жақтан жалғастырамыз. Қазақ ежелден төрт түліктің піріне сыйынған. Жылқының пірі қамбар ата, түйенің пірі ойсыл қара, сиырдың пірі зеңгі баба, қойдың пірі шопан ата. Шопан атаның осы келген жері Маңғыстаудың сол қазіргі Синек ауылынан 40
шақырым жердегі жер саналады. Сол жерде, сол жерге келген кезде әйгілі Баян деген бай болған деседі. Оның қойы көп болған, яғни отар-отар. Осы қойды бағуға жалданып жұмыс істейді. Сол жерде оның шарт қояды әуелі. Егер осы қойлардан тек қана ақ түсті қозы алатын болсаң, мен саған осы жерді берем, мешіт салуыңа рұқсат деген секілді. Әуелі оны орындайды. Оған таңғалған жағы қожайын, енді келесі жылы тек қана қара түсті қозал деген сондай тапсырма береді. Бұның жағы әуселесін көрейін деген сияқты. Оның өзінің ғажайыбын кереметін шопаната тағы да танытып, тек қана қара түсті қозылар алған есет. Осыдан кейін оның қасиетіне көз жеткізіп, өзінің қызын тұрмысқа берген және осы жерден мешіт салуға рұқсат берген деген аңыздар бар. Оныншы, он бірінші, он екінші, он үшінші ғасырларға жататын Шопан ата жерасты мешіті Озғыл үйде салынған сәулет ескерткіші деп саналады. Менің арғы жағымдағы бөлмелердің бірінде, оң жағында Шопан атаның өзінің жерленген жері, екінші бөлмеде Шопан атаның намаз оқыған бөлмесі деп саналады мешіті деп. Қалған бөлмелердің барлығында шәкірттері жерленген. Одан бөлек мына жерде тотағашы өсіп тұр. Тағы да осы мешіттің алдыңғы қапталында, жан жағында оғыз тайпаларының дәуірінен бері саналатын сәулет ескерткіштері шоғырланған. Шопан ата ескерткіші енді осы күллі Маңғыстау ғана емес, бүкіл Қазақстаннан, одан әрі Азиядан келетін зияратшыларға жақсы таныс қорым. Бұл енді аңыз бойынша орта ғасырлық әйгілі сопы, ислам дінін таратушы, насихаттаушы Қожа Ахмет Яссауидің мыңдаған шәкірттерінің бірі деп саналады. Маңғыстауға келген шәкірттерінің бірі. Бұл әрі әйгілі Бекет атаның рухани пірі, оның түсінде аян берген пір деп саналады. Ал енді Шопан ата бұл орта ғасырлық негізінде жерасты мешіті. Бұл үлкен әктасты, ізбесті қалың қабаттан ойылып жасалған мешіт, 12 бөлмеден тұратын. Оның ішінде әртүрлі тұрмыстық шаруашылық мақсатта бала оқытуға, намаз оқуға, діни ритуалдар жасауға пайдаланылған бірнеше бөлмелерден тұрады. Шопан ата жерасты мешітінің аумағында құдық бар, терең құдық, ескі құдық деп айтуға болады. Дәл қазір басында қауға шелегі жоқ екен. Енді қазір техника дамыған, әлеуметтік желінің дамыған заманында әртүрлі ақпараттар жүреді. Әртүрлі гид болып, әртүрлі зерттеуші, өлкетанушы болып танылып жүрген кісілер айтады. Келіп жатқан қонақтарға, зираттаушыларға мынандай түсінік қалыптастырған. Егер зираттаушының пейілі, ниеті ақ болса, құдықтың суы тұщы болып сезіледі сізге. Ал егер сіз жағымсыз адам болсаңыз, онда сізге тұз сезілуі мүмкін дейді. Оның барлығы да жалған ақпарат деп санаймын. Маңғыстаудың төл перзенті ретінде құдықтың суының дәмі, Маңғыстаудың шөл-шөлейт табиғатына тән кермек дәмі бар. Дәл қазір шақпақта оның үстіне келіп дамылдадық. Бұл жерде төрт көлік мінген Италиядан келген саяхатшылар жүр екен. Енді әзірге тілдерін түсінбедіңіз, олар бізді түсінбейді, тек қана осылай фотоға, видеоға түсуге ғана келістік. Ендігі бағытымызда Боқтының алқабы, қазіргі тілде, туристердің тілінде Қызылкөп деп аталып кеткен жерге бағытымызды бұрамыз. Бізбен бірге болыңыздар әрі қарай.
қазір біз Боқтының алқабы, енді көпшіліктің аузында қазір Қызыл көп атанып кеткен жер ғой да бұл. Иә, бұл деген Қызылсай мемлекеттік өңірлік табиғи паркіне қарасты жабай шыққан қаумалының аумағымен шектесіп жатқан аймақ. Осы жер арқылы туристер, келушілер осы Қызыл көп арқылы өтіп, ары қарай Бозжыра тауына барады. Осы аумақтан біздің жабай шыққан қаумалының территориясы басталады. Жалпы туристер көп пе, келушілер соңғы уақытта? Туристер әрине көп. Қазір Қазақстаннан, өзіміздің елімізден және басқа бүт әлемнің түкпір-түкпірінен көптеген туристер келіп жатыр. Жаңа жолда өздеріңіз кездестіргендей итальяндық, франциялық, немістер де бар, америкалықтар, туристер өте көптеп кездеседі. Былтырғы жылмен салыстырғанда 3 есеге көп турист келіп жатыр қазіргі уақытқа дейін жыл басынан бері. Жалпы туризм жақсы дамып келе жатыр деуге болады ғой. Туризм, иә, жақсы дамып келе жатыр. Соның барысында да көптеген жұмыстар жасау керек туристерге ыңғайлы қылып. Турист тарту үшін әлі де даму керек десе. Ал жалпы мынау енді қорғау аймағы болғандықтан, қорғау аймағы басталады территориясы, заң бұзушылықта жалпы ережеге бағынбайтын жағдайлар болды ма? Қазір ондай заттар көп тіркеліп жатқан жоқ. Тек қазір біз мына туристерге, келушілерге тек айтарымыз, тазалықты сақтау керек. Ескерту жұмыстарын жүргізіліп, тазалықты сақтап, от жақпауға, шың жартастарға жақындамауға, өрт қауіпсіздігін қатаң қадағалауға инспекторларымыз бар осы жерде, бақтылық әдіспен жұмыс жасайтын. Солар түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырады. Қазіргі таңда сондай жұмыстар атқарылып жатыр енді. Бұлай заң бұзушылық ондай көп тіркеліп жатқан жоқ. Мың теңгеде бейнеленген осы Боқты тауы, біздің фонымызда тұрған Боқты тауы ма? Иә, осы Боқты тауы, әне, артында тұрған тауы көз алдыңызда. Теңгеге, мың теңгелікке бейнеленген, қасында қырға шығатын подиомы бар, астында тақыры бар, су түсетін, малға жайылым, өріс кең, бер жағы шақпақты мен, мына беті ажырық тоймен шектеледі, мына жағы Бекет атаға кетіп отқан тас жол. Қазір Қызыл көптің басында тұрмыз, туристік алаң болып танылып жатқан Қызыл көп. Жалпы Боқты деп аталуына байланысты ештеңе білмейсіз бе? Оны енді баяғы үлкен кісілер Боқының шоқысы деп айтатын еді. Боқының шоқысы дейді? Енді қазір Боқтының тауы дегенді анығын айта алмаймыз үлкен кісілер білмесе ол жағын. Сосын Боқтының бір құлауы бар дейтін еді, бір қауіптілеу, әлі де сол жолды пайдаланатындар бар ма? Ол жолды пайдаланатындар бар әлі. Ол жолды қазір кішкене техникамен сүріп оңайлатты. Ондай қазір бәлендей қауіп жоқ ол жолда. Тонауыр қуыста, ағарып жатыр ғой. Иә. Сол қазір трактормен күріп адамға жеңілдік берді қазір. Бұрынғыдай қиын емес. Қырға шығатын. Қазір қарапайым кез келген турист пайдалануға болады ғой. Пайдалануға болады, иә. Көпшіліктің аузында Қызыл көп атанған таудың жоталарының етегі қызыл түсті, өздеріңіз көріп отырғандай. Ортаңғы беті сарғылт, биіктеу ұшпа жақтары ақ түсті болып келеді. Ал таудың беті ұсақ шүлмек тастарға толы. Қызыл көп атанған таудың жоталарына шығу қиындау. Енді расында да кез келген осында келген турист білетінде шығар. Шығу енді оңай болғанмен, түсуін қарап көрейікші қалай болар екен. Палеонтология дегеніміз бұл негізінен зерттейтін ғылым саласы, бұл биология және де жалпы жойылып бара жатырған өсімдіктер, жойылып бара жатырған аң құстарды зерттейтін сала болып табылады.
Жалпы палеонтологияның біздің өңірімізде жалпы Қазақстан бойынша өткен ғасырдың ортаншы жылдары 1946 жылы Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың бастауымен алғаш лаборатория ашылып, сол кезеңнен бастап әлі күнге дейін жұмысын жалғастырып келеді. Жалпы палеонтология бойынша, осы біздің Қазақстан өңірі бойынша 700-ден астам өсімдіктер түрі анықталған, сол саланың жойылып бара жатырған 700-ден астам өсімдіктер табылған. Маңғыстау туралы зерттеушілер өздерінің әртүрлі әсерлерін, пікірлерін қалдырса, орыс ғалымы Паустовский Маңғыстауды аспан әлеміне саяхат деген екен.